Albatta, yangi O'zbekiston farzandlari har sohada faol. Ilm-fan bo'ladimi, tadbirkorlik deysizmi? Axborot texnologiyalari yoki qishloq xo'jaligi bo'lsin, yangicha g'oya va takliflarni ilgari surishmoqda. Navbatdagi lavhamiz qahramoni ham ana shunday intiluvchan faol yoshlardan biri. Ishbilarmon, bundan tashqari Toshkentdagi Juventus futbol akademiyasining ijrochi direktori. Darvoqa Juventus so'zining lug'aviy ma'nosi yoshlik degani. Сізні Джасур Ғайрат білен таныштыр мақчымыз. Италияның нуфузли футбол клубы Ювентусдің Өзбекистандагі академиясы рахбары, шыныңдек еш тадбіркор, бірқанча іштимой лойхалар муалифы, фаол вайзан учан кадрлардан бірі. Қахрамонымыз нафақат өзіні, балки атрофыдагі тенгдошлары, хусусан талабаларыны, ақпарат технологиялары ва график дизайн юналишіда іш білен тамырлаген. Хазырда біздің ікіті асаси бизнес юналишіміз мавжуд. Бұлар есі, демек, ақпарат технологиялар сохасын рожнаттырыш мақсадыды ташкил қылынген. Ахпарат технологияларды, демек, харқыл веб-дастурлар, мобиль телефонлар, компьютерлар, софтвер лойхалар тайярлаш, ондан ташқары корхона, ёки қандайдыр ташкилотны автоматизация қылыш бойынша, башқа корхоналарға, демек, ахпарат технологиялар IT сохасыды көмек беріп, ярдан беріп келеді. Жори лойхамыздың асосий мақсады талабаларны іш білен тамырлаш. Бұ ерде асосан неманы айтып отышым мүмкін, демек, бізді ғойамыз шундай иборатки, демек, бізге оқушы келеді. Біз, мысал үшін, жүдейін үйқары талаплы, профессионал мақаратке еге болген ішчілерінің қабыл құмымыз әксі. Демек, енді орғанып шыққан талабалар, өші сақатығы талабаларыны біз ішке қабыл құламыз, демек, бізді үште етаптан отады. Демек, біз оны қайта оқытамыз, айнан бір қайсыдыр дастурлаш лоғасығы тәйірлейміз. Қамды бұл бірінші имканияты, екінші имканияты ұндан ташқары біз білен болуатқан қарқанды лоғады іштірау кетіп, өз мақараттан ашыры барады. Ва етарлы дәреже еткенден ке, өнге біз алақыды іш білен тамырлеміз. Кәтті-кәтті лоғалар біз білен ішілер. Өзлерінің, мысал үшін, толуштарп нома пұрларының толуш имканияты еге болсады. Біз тасвірге олыш жерионда Өзбекистанның яш ректорлардан бірі, Турин Политехник университеті ректоры білен хам сұхбатлаштик. Бізаны университет рахбареті дейм, жүдейм көпкене яшлы палиату боршады. Харекет қыламызды, шу битір үчілану өзімізді администрацияға оп қолышке, дарс берішке оп қолышке. Жасурам шу қаторды жүдейм актив яш кадр. Біздің алдымызге қойын ең кәтті мақсадларымыздан бірі бұл, ikkala sohada ham, axborot texnologiyalari sohasida, grafik dizayn sohasida ham kuchli kadrlarni yetkazib berish. Sababi nimaga? Har qanday tadbirkor qilayotgan ishini oldindan ko'ra bilish kerak. Yani bizni taxminlarimizcha O'zbekistonda axborot texnologiyalari, grafik dizayn, reklama sohalari aynan endi rivojlanib kelyapti va 5-6 yildan keyin bu eng qaynagan nuqtasiga keladi va o'sha paytda biz yetarli kadrlarni tayyorlab chiqaramiz va yetarli darajada raqobatbardosh kompaniyaga aylanishni reja qilganmiz. Bizni asosiy maqsadimiz bizdan chiqayotgan har bir xodim kelajakda o'zining shaxsiy tadbirkorligiga ega bo'lish. Турин Политехник университеті қолшыдегі Ювентус академиясы бүгінгі күнді мемлекетімізді спорт түрлеріні, құсусан футболыны рывождан тірішке қысса қошепті. Имканиятлар жүде кең. Бірінші имканиятлардан бұл албатты біздің оқушылар Европа стандартларды футбол тренинглерін алышады. Икінші набатты қар елі болып отадыған тренинг экспириенс лайқасы, яғни қар елінің бақар айды болып отадыған, демек біздің 10 нафар оқушымыз Италияда Турин шақын Ювентус клубыды бір қафталық тренинг дастурды қатынаш имканиятыға еге болшады. Ондан ташқары яз айды жохан чемпионат ташкек қылады. Айнан ұшы жохан чемпионатты қам Ташкент жамасы, демек іштірак етшіш құқығы еге болшады. Ондан ташқары, яғни бізде скаутинг программасы бар. Скаутинг дегені бұл, агар оқушымыз хақиқаттан қам талантлы, иқтидарлы болатын болса, қар 3 айда бір мәрте Италиян тренерлеріміз ташриф бұрышады. Бір хафта тренинг жарайонларда иқтидарын намайыш қыла алған хар бір оқушыға Италиян академиясында өз карьерасын давам еттіріш имканиятын хам еткізіп бере аламыз. Демек, біз хар елі, хар мавсумда 5 кишіні, демек, бепул асосида қабыл қыламыз, кам таминланган, хамда хақиқаттан хам футболга иқтидори бор бўлган ўқувчилар, бор бўлган ёшларни биз бепул асосида ўз академиямизда ўқиш имкониятига эгамиз. Бугун қандай ёшлар тарбияланса, 10 йилдан кейин шундай натижа олинади, яъни шундай жамият шакллянади. Ёшларга берилган ҳар қандай имкон бу келажакка тикилган инвестициядир. Қаҳрамонимиз сингари ёшлар юртимиз бўйлаб жуда кўп. Уларни қўллаб-қувватлаш, ишонч билдириш эса доимо ўз самарасини беради.